Телекесілік меселелер, Кремль мабуслерінің азат етілмесі, Шимали Ақым ве башқа мевзулар узерінде музакерелер, Украина ве Америка бірлешкен девлетлері, президентлері боле мевзулар этрафында қонушқан. Джо Байден, Володимир Зеленский ве бұтын Украина ейетіні Бияс сарайынан авал кабинетінде қабыл етті. Америка президенті бірқач ел эвелсі юқары шурада олған нұтқына қатырлап, Украинаны кенеде зиярет етмеге істегенін айтты. Україна і Сполучені Штати мають спільні цінності, і ми непохитно віддані нашим довготерміновим цілям вільної, цілісної та мирної Європи. Сполучені Штати залишаються відданими суверенітету та територіальній неподільності України перед лицем російської агресії, і наша підтримка євроатлантичного прагнення України залишається непорушною. Украина президенті Мудафа Дестегі Селянын Невбетеки Теслиматы ве Америка Бірлешкен Девлетлерінің Қырым платформасында іштірак еткені үшін тешеккүрлер білдірді. Бұнен бірабер Русия ве ішгал етілген Қырымдаки апсханелерде тұтылған украинлер ве Қырым татарлар аққында айтты. Дуже чутливе питання. Ми сьогодні зранку передали вашій команді, пане президенте, список всіх полонених України. Ми їх підготували, ці списки. Людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Донбасу, на тимчасово окупованому Криму, в Росії, в Москві. І їх біля 450 людей, яку роль, яку допомогу може зробити Сполучені Штати в цьому питанні. Корушов бір саат девамында өткерілмесі планлаштырылғанына бақмадан Украина ве Америка президентлері 2 сааттан зияде музакере кечірді. Тыш сиясеті идарелерінің ел басшылары ве мудафан әзірлері іштірагінен Корушовлер де девамлы олды. Бұндан сон Украина ият векілері Вашингтонда Украина евінің ачылмасына кетті. Анда Володимир Зеленский журналистлерінен қонышты. Оның Байденнен 100-100 қонышмасы күнешлі де гел, ама еркеклер арасында олған музакере деді. Те, що замість однієї години зустріч йшла дві години, говорить про те, що дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті цього діалогу. Президентлер Америка Украинада кечірілген децентрализация ве махкеме реформасына 500 миллион доллар ятырым аққында аңлашты. Тарафлар бір-бірі или истихбарат малюматынен пайлашмалы. Зеленский Пентагон ел башысы Қарадеңізді ешбірлік планларынын ішлеп шығарылмасы үчін Киевге келеджегіні беклей деп қайдетті. Бұндан ғайры Украина Америка Бірлешкен Девлетлері Донбас бойынша музакерлерге қошылмасын істей. Чоқ вақыт Кремль мабуслері ве ішгал етілген территорияларынын азат етілмесі кібі мевзуларға айрылған. Багато разів, починаючи з комплементарних речей щодо Кримської платформи, що дуже потужна ініціатива, так вважають Сполучені Штати Америки, що хочуть підтримувати цю ініціативу. Питання складне, тому і багато разів говорили про Крим, тому що питання, ви знаєте, складне щодо деокупації Криму, щодо полонених. Америка Украинаның НАТО-ға кірме істегіні дестекледі, ама президент айтқанына көре бұ не бақыт әмелге кечірілежегі белледі кел. Джо Байден әвел олғаны кібі альянсының қапысы Украина үшін ачық деп білдіріп, НАТО-ға кірме әрекетлерінің планы аққында іш бір шей айтмады. Мы говорили про те місце, роль і де Украина в цьому альянсі. Я відчуваю, що президент особисто, не тільки відчуваю, я чув це, президент особисто підтримує Україну щодо надання членства в НАТО. Але яким буде шлях, зараз мені складно вам сказати. Украина ве Америка Бірлешкен Девлетлері Шимали Ақым 2 құрылмасына қаршы чыққа, деп айта президент, чүнке болейха Европа телекесілігіне зарар кетіре біле. Президент Байден особисто гарантує, що якщо з боку Російської Федерації чи з боку інших представників, якщо з боку цих країн будуть порушені якісь речі, які передбачають небезпечну ситуацію через енергетичні проблеми для України, Сполучені Штати гарантують введення санкцій проти Північного потоку.
Музакерлер нәтижесінде Киев и Вашингтон стратегик ишбірлік аққанда орта қаризасын илан етті. Оның мудафа дестегі мақсус қызметлер, орду мақкемелерінің ислааты ве пандемиянен көрешме басталар аққанда 5 қысымы бар. Байден білдіргенне көрешімді Украина ве Америка бірлешкен дебелетлер арасында мұнасебетлер пек яқшы. Це дійсно безпрецедентний документ. Я ним надзвичайно задоволений. Він, якщо чесно, перевищив мої очікування. Я вдячний американським партнерам за те, що вони почули Україну з більшості питань. І ми маємо дуже предметний документ, який виводить стратегічне партнерство України та США на новий рівень. І вже цієї осені я і державний секретар Блінкен проведемо засідання оновленої комісії стратегічного партнерства і, найважливіше, ухвалимо нову хартію стратегічного партнерства між Україною та США. Сон Украина ИЕТ Сан-Франциско ве Лос-Анджелеске кетті. Илк сефер Украинаның ресми темсилчилері Гарби Ялыны зиярет етті. Бұның мұнасебеті іле Калифорния кимиеті Сан-Франциско мемориетінің бинасыны Украина байрағының ренклерінен ярықлатты. Анда Украина президенті ве мемурлар Apple шыркетінің мудері Тим Кук ве Силикон вадисының ятырымжыларынен көрушмелі. Гызлы шатлар білем абуслерінен терроризм вер Усейді акиметіні Кучнен запт етмейін тұлуына алякасы олғанына таздықлап оламай. Бұны адвокатлар 2019 сенесі барде Ахмеджетте тұтылып терроризмді қабатланып мақкемеленген 25 қырым татарының давасы бойынша Невбитеке отырыш өткерілген сон айтты. Кечінлері Русияның Джонибербе мақкемесінде Сетвили Сейтабдиев, Аким Бекиров, Рустем Сейтхалилов, Асан Яников, Ескендер Сулейманов қапсте тұтылып мүддеті декабрінің 15-не қадар девам еттірілді. Прокурор ісрар еткеніне көре мабуслер эвапсіне чықарылса, олар шаатларға басқа етіп махкемеден қача біле. Мұне берабер бұ мабуслерінің давасы бойынша ұзыны Фаридов кібі танытқан ғызлы шаатны сұрғыдан кечіргенлер, ама о қабаатлав тарафы чықарған қабаатлавны таздықлап оламаған. Сегодня он в заседании подтвердил, что никаких угроз в отношении его, либо его членов его семьи, либо имущества не было. И заявление в органы ФСБ о том, чтобы его настоящие данные засекретили, он не писал. Однако, несмотря на это, судом было отказано в заявленной стороной защиты ходатайство о рассекречивании данного свидетеля и допросе его непосредственно в зале судебного заседания. Также хотелось бы отметить, что, значит, на детализирующие вопросы стороны защиты свидетель ответил, что он пришел к умозаключению о том, что наши подзащитные являются членами партии Хизбут-Тахрир, исходя из того, что они более углубленно знают религию ислам. Конкретно, когда спрашиваешь по своему подзащитному, свидетель может сказать, я не слышал от него что-либо, призывы к свержению власти или же призывы к свержению, к изменению конституционного строя. Вот. Видели ли вы, как готовил взрывчатку, допустим, был вопрос, нет, не было такого. То есть вот эти все... ответы скрытых свидетелей, они свидетельствуют о том, что наших подзащитных, посадив вот таким образом и применяя к ним вот это вот уголовное законодательство, огульно обвиняют. Украина телекесілік қызметінің кибернетика мутихасылары Русия парасына Қырым ве Донбасынан ишгалжилері үчін плакатлар япқан агенцияны белгіледі. Уқу құрыжылар 2014 сенесі жинг башлығынындан берілі бұл шыркет пропаганда материалларына азырлайды деп қайдете. О вақыт реклама агенциясы Украинаға қаршы бигбордларынан макетлеріні япып Қырым, Донец ве Луганск вилетлерінен ишгал етілген шерлерінде ерлештірді. Материалларының мұн дережесінде Украинаның бөлінмесіне айдын ачық чағырулар бар. Оларының арасында Харьков ве Одесса жумхуриетлері, Рус ватаны аққында языларнен олған плакатлар. Сонки вақытларда олар Қырым, Единая Россия, Ғалибемыздың бәрі,
Крым ишгалжи юлбашчысы Сергей Аксеновнын портретинен олган эр түрлі блокаданы ене джекмыз кыбы бигбордларын азырлады. Малым олганы кыбы Киевдеки агенция Москва шыркетнан теркібінде компания олып Русия тарафындан контроль етілі. Шымды Украина телекесілі хызметі бұ террористик группанын тешкілетілмесі бойынша тақыхат кечере. Бұ ишке аляқасы бар олғанларынын мал мүлкіна мусадыре етіп, оларыны 15 илға қадар махкюмете білелер. Киев жыбарындаки Чайки қасабасында бірлік мектебі талебелер үчін ой қапыларын ачты. Ачылыш тедбірінде талебелер ве анабабалар топлашты. Бірлік мектебі ве меденет меркезінің мудері Назим Сейдаметов қайдеткенне көре, тасил екі тілде берілежек. Бойле тасил есе земаневи талапларға пек уйгун олажақтыр. Талебелер илем, технологиялар, мойндислік ве математиканы теренже огренежек. Мұнен берабер баллар қырым татар тілін огренежек, Куран дерслері өткерілежек. Балларға яхшы тәсіл берілмесі, боларынан кележегі үшін ең бұйык ятырым дей мектепте сішчілері. Тәсіл үджіретлі, яни параға өткерілежектір. Чайки қасабасы ве этрафында олған көйлерде 300-ден зияде қырым татар Куран тасы ешімақта. Меденет меркезінде ерлешіп, жамесі олған мектеп 100 баланы сығдыра білежек шымділік 50 бала қабыл өтілген. 5-8 сынып талебелері үшін сыныфлар ачылды. Кележекте бұйык сынып талебелері үшін де сыныфлар ачмаға планлаштыралар. Была организована школа «Берлик», которая будет давать общеобразовательную программу для детей-переселенцев крымских татар. Основной акцент в данной школе будет делаться на преподавании технических наук. Это современное STEM-образование, которое включает в себя такие предметы, как Science, Technology, Engineering, Maths. То есть это наука, технологии, инженерия и математика. Будет основано на этих основных дисциплинах подход к обучению. Также одним из подходов к обучению является, несомненно, билингвальное образование, то есть обучение предметов на нескольких языках. Знание – это свет, знание – это сила, и сегодня, на самом деле, миром правят знания. Если мы хотим деоккупировать Крым и вернуться в Крым, то, безусловно, эта сфера и этот вектор, он один из самых наиважнейших. Чувство гордости, чувство того, что мы продвинулись на этом пути, на пути к, опять же, мы всегда думаем про Крым. Пусть она здесь открылась, в Чайках, пусть это будет Киевская область, материк, пусть это будет далеко от Крыма, но, опять же, это еще один маленький шажок, опять же, на пути к освобождению Крыма, потому что будущее... А без будущего никуда. Будущее за нашими детьми. Біз қайырды олсақ олайық, Қырымда мы, Украинада, яда башқа бір мемлекетлерде ана-бабаларға бөле бір режим бар, ұнытмамақ керекміз. Қайырден келдік, кіміз, тіліміз, дініміз, тарихымыз, чүнкі біз халқымыз, бір халқымыз, біз бөле бір кішкене бір топлым дегеліміз, біз халқ өзіміздің зенген тарихымызнен, зенген тілімізнен, дінімізнен, медени етімізнен, санатымызнен өле бір халқымыз. Оны ұнытмамақ керекміз, ве бұл балачыларға оны үгіретіп, базыларына бекке қатырлатмақ керек олар, базыларына бекке үгіретмек керек олажақ. Бұл білгілер бермеге тұрышмаға істейміз, чүнке иншала бір заманлар топланырмыз Қырымда, ве бұл балачылар енді ана тіліні біліп, келерлер ойырде тарихыны біліп, мен Қырым татарым деп, халқымызға қошылыр деп үміт етем. Школа у нас рассчитана на 100 детей, то есть с раздельным обучением мальчиков, девочек. Мы разделили этажи там для мальчиков отдельно, для девочек отдельные этажи. Вот, на сегодняшний день у нас собралось около 50 детей, то есть, соответственно, у нас заполняемость пока 50%. Есть возможность, кто еще не знает, не слышал о нашей школе, тоже подать документы и приводить своих детей. Ознакомиться на сайте можно с условиями поступления. У нас есть тестирование, проводится определенное для этого. Всех приглашаем. Бұл ойын жесүрлер үшін атыларының тақым 30 килограмм теке үшін күрешмекте. Оны алып бұйық қазанға атмақ керек. Кок Бору адлы ойын Қырғызстандаки Чолпан Ата шиырынде көчебелер ойынларының фестивалінде кечірілі. Мұнда 11 мемлекет, бұл сұрада Туркия, Мексика, Бразилия ве Алманиядан келген іштіракшілер топланды. Кок Бору бұл Азия халқылар арасында популяр ат спорт ойынларындан бұрыдыр. 2017 сенесі бұл ойын ЮНЕСКО-ның медени мирасы
бағасы жедвеліне кірсетілген. Тақымлар салбу урунда яраша. Бұл көчебелерінен ананеве олған авджи ойынларының топламыдыр. Иштракчилер бер күтілі авлама усталығына көстереве оқатмада яраша. Оқна нишанға башта топрақта тұрып, сонра атқа мініп атмақ керектір. Салбу урунға көпеклер қошысы да кіре. Олар сақты тілкі яда тавшанны чеккен, атлы артындан қувалап тезлікке яраша. Салбурун жылдан жылға. Змагання з салбу урону з кожним роком стають кращими. Навички гравців удосконалюються. Молодь все більше цікавиться цими іграми. Їх вже включили у список спортивних національних ігор. Фестивальге мемлекетлерінің Чершит бөлгелерінден серджілер де келді. Ми усією родиною приїхали подивитися національні ігри Салбу-Урун і Кокбору. Нас семеро, п'ятеро дітей, моя дружина і я. Ми залишилися до фіналу. Це чудові змагання. Фестиваль қырғызларының милли ананелеріні сақламақ үчін ве асырлар жа көчебе халқлары меденетінің айрылмас парчасы олған авлама санатына яңыдан тіклемек үчін тешкілетілгендір.